Генаның жеңілісі спорт сүйер қауым үшін оңайға тимеді. Сондықтан болар, үш ай өтсе де ел арасында алып қашпа әңгіме әлі өршуде. Алайда бокс жанашыры Амалбек Чанов күні кеше ғана даулы оқиғаға нүкте қойды. Толығырақ тілшіміз Айдос Тұрғанның бейнематериалында. Осы жылдың 15-ші қыркүйегі қазақ спорт жанашырлары үшін қаралы жаңалық болды. Дәл сол күні әлем чемпионы қазақстандық Геннадий Головкин мексикалық Сауль Канело Альварестен жеңіліп қалды. Сөйтіп ақштың Лас-Вегас қаласында жерлесіміз чемпиондық белбеуінен айырылғанда, кейіндері бақ өкілдері мен халық арасында сайысқа байланысты сан түрлі алып қашпа әңгіме пайда болды. Бірі төрешілер бұрмалады десе, келесі бірі Мексиканың тәуелсіздігіне боксшымыздың тартуы деп тұжырымдады. Алайда осыны өз көзімен көрген экс-министр Амалбек Тышанов мырза алаш спортшының дәл сол уақытта әлсіздеу болғанын мойындауымыз керек деп ашығын айтты. Өйткені былай мамандық көзбен қарау керек, түсінікпен оны. Енді бірақ әлбетте біз үшін Головкин жеңген дұрыс болған болар еді, себебі біздің Қазақстанның туы көтеріледі. Ол біздің енді әр нәрсенің өзінің уақыты келеді ғой, енді кімнің де уақыты өткен шығар. Соңғы жарысында әлбетте Канеле ол өзінің басымдық көрсетті. Мысалға мен өзім есептеп отырдым, сол 12 раундтың ішінде 6 раундты Канеленің жаңағы соған жеңіс берді, мен үш раундты таза жеңген раундтары, үш раундты Головкинге бердім. Сонымен 9 раунд кетсе, үш раунд енді былайша тепе-тең деп айтуға болады. 36 жастағы Гена осыған дейін әлемдік айқастағы орта салмақта рекорд орнатқан қазақ спортшысы. 23 рет жекпе-жекті арт-артынан өткізіп, соның барлығында нокаутпен тәмамдап талайды таңдай қаққызды. Атағының арқасында қарағандылық үш жидің қалтасы қалыңдады. Әлемнің назары ауа түсті. Соңғы сайысында букмекерлік кеңсе қыруар ақша таба түсті. Бірақ халықтың қанша қаржыдан қағылғанын есептеп жатқан ешкім жоқ. Бұл әңгімені білікті мамандар бұрыннан білетін қадап айтты. Ешқандай талас жоқ, енді олар сон шоу жасау үшін мынау көбірек қаражат үшін, енді ол қазір бокста шоу, ережесіз жекпе-жекте шоу, бәрі шоу болып кеткен ғой, оны жақсы білесіздер. Енді Головкин біздің қазақстандық болғаннан кейін әлбетте біз барлық уақытта жанашырлық көзбен қараймыз. Мен жақын адамға жаның ашиды да, соның әрбірісінің өзі бізге дұрыс болып көрінеді ғой. Қай кезде болмасын спорт деген сөздің өзін солай таза түсіну керек та. Айта кетейік, отандасымыз алғаш рет жеңіс тапса да, әлемдік чемпиондардың көпшілігі Головкинмен жекпе-жекке шығуды әлде үлкен мәртебе санайды. Ал отандастарымыз бен спортшының әлемдік жанкүйерлері де Головкинге үлкен қолдау көрсетіп, оның әлем чемпионы екенін әрдайым есіне салуда. Айдос Тұрған, хедлайнер.